Дүниедегі ең жаман нәрсе сұрамшақтық қой. Совет Одағының гимн әнұранын үш рет жазған Сергей Михалков қандай, өмірбаянын оқысаңыз, тектей ғажап. Неге? Әскерде жүргенде Сталин Совет Одағының гимнінің ән сөзіне, өлеңіне байқау жариялапты. Сонда сарбаз, жас жігіт, ешкім танымайды, Сергей Михалков та бір сар қағазға жазып жібере салған екен. Сол 600 ақынның ішінен Сталин Сергей Михалковтың өлеңін қабылдап алып, соны бекіткен. Сөйтіп шақырған. Сталин шақырды дегеннен жан иманы қалмаған ғой Михалковтың. Ойпырмай, бірдеңе бүлдіріп қойдым ба, атылып кетемін бе, қамалып кетемін бе деп барса, айтыпты: «Құттықтаймын мен сені, поздравляю, Совет Одағының гимнін сен жаздың, саған не керек?» – дейді. Сергей Михалков айтады: «Ол маған ештеңе керек, ол машина сұраса да, жағдай сұраса да, үй сұраса да, берейін деп тұр, жағдайдың бәрін жасайын деп тұр Сталин. Не керек?» – дегенде айтыпты: «Совет Одағының гимнінің өлеңін жазған Сергей Михалковтың гимнін бекітемін деген авторучкаңызды, қол қойған ручкаңызды берсеңіз болды», – депті. Сонда сол ручкасын Михалковқа бергенде, бүкіл «Правда», «Известия», одақтық газеттердің бәрі басқанда, бірден белгілі болып кеткен Сергей Михалков. Неге? Сталин гимн бекіткен ручкасын берді Михалковқа. Тәлім ба? Тәлім. Тәрбие ме? Тәрбие. Таным ба? Таным. Тағылым ба? Тағылым. Сол кейін, Совет үкіметі тарағаннан кейін, Сергей Михалков 90-нан асқан шағында Америкада дүниежүзілік атақты мемлекеттердің басшыларының тұтынған затын сатып алады аукционнан. Сонда Сталиннің әшейін бере салған ручкасы сол аукционда 1,5 миллион долларға өтіп кеткен. Міне, тектілік деген ол өзі кейін келеді ғой. Әр істің бір қайыры бар, қайырымы бар деген сөз осы. Адам ешқашан да, айтады ғой, мынау көзін сатып деген. Көзін сату деген ол өзін сату деген сөз. Алақаныңды жайып, осы бірдеңе дәметіп жүргеннен гөрі, тап таза жүрсең, сенің артыңнан қуып келеді бақ дәулет немесе алдыңнан тосып тұрады. Мен осыған әбден көзім жеткен адаммын.